Жарко или холодно? Солнечно или пасмурно? Дождь, снег или град? Какую погоду готовит природа? На телеканале «Магия кухни» метеопрогноз «Облачная кухня». Сәлеметсіздерме, құрметті «Магия кухня» арнасының көрілмендері. Келе жатқан мерекелер құтты болсын. Арнада ауа райы болжама. Сіздермен Қазақстан Медиа Академиясы және мен Балған Жүрсінқызы. Бағдарлама соңында қызыл уылдырықтың адам ағзасына тигізер пайдасы жайлы ақпаратпен бөлісемін. Ал әзірге 1990-ның 18-ші жұлдызына арналған ауа райы болжамын қабыл алыңыздар. Іргетасы 61-ші жылдан бастап қаланған еліміздің батысындағы Ақтау қаласында күн ашық. Ауа температурасы күндіз плюс 8-10 градус, ал түнде плюс 1-3 градусты көрсетеді. Ауа ылғалдылығы 56%. Батыс Қазақстан өңірінің ең ірі қаласы Ақтөбеде сейсенбі күні синоптиктердің болжамы бойынша қар жауып, ауа температурасы күндіз минус 1-3 градусты көрсетсе, ал түнде минус 4-6 градусты құрайды. Шығыстан соғатын желдің жылдамдығы 8 метр секундына. Есімдері аңызға айналған Исатай мен Махамбет алаңы орналасқан Атырау қаласында аздаған жауын шашын күтілуде. Күндіз ауа температурасы плюс 2-4 градусты құраса, ал түнде минус 1-3 градус. Ауа ылғалдылығы 80%-ді көрсетеді. Сырдария өзенінің оң жағалауында орналасқан Байқоңыр қаласында күн жылы. Күндіз плюс 1-3 градус, ал түнде плюс 2-4 градус. Атмосфералық қысымы сынап бағанасы бойынша 765 мм. Еліміздегі ірі жол тораптарының бірі Балқаш қаласында далада таза ауада серуендеуге қолайлы күн. Күндіз ауа температурасы плюс 7-9 градусты көрсетсе, ал түнде 10-12 градус шамасында. Ауа ылғалдылығы 80%. Негізгі экономикалық бағыты түсті металлургия, машина жасау және металл өңдеу болып табылатын Жезқазған қаласында сейсенбі күн ашық. Күндіз ауа температурасы минус 6-8 градус, ал түнде минус 9-11 градусты құрайды. Теміржол мен әуе жолының аса маңызды торабы Қарағанды қаласында 18-ші желтоқсан күні ауа температурасы күндіз минус 15-17 градус, ал түнде минус 18-20 градус, ауа ылғалдылығы 96%. Көкшетауда күн бұлтты, аздаған жауын шашын болуы ықтимал. Күндіз ауа температурасы минус 18-20 градус, ал түнде минус 22-24 градус. Оңтүстік шығыстан соғатын желдің жылдамдығы 2 метр секундына. Солтүстік Қазақстандағы ірі қалалардың бірі Қостанайда синоптиктердің болжамы бойынша күн аздап бұлттануы мүмкін. Ауа температурасы күндіз минус 8-10 градус, ал түнде минус 11-13 градусты көрсетеді. Еліміздің оңтүстігіндегі әдемі қалалардың бірі Қызылордада күн ашық. Күндіз ауа температурасы плюс 1-3 градус, ал түнде минус 2-4 градусты құрайды. Солтүстік шығыс бағытындағы желдің жылдамдығы 9 метр секундына. Сейсенбі күні Павлодар қаласының тұрғындарына жылы киініп жүруге кеңес береміз. Күндіз ауа температурасы минус 24-26 градус, ал түнде минус 28-30 градус. Ауа ылғалдылығы 87%-ді құрайды. Есіл өзенінің жағалауындағы Петропавл қаласында күн салқындау. Күндіз ауа температурасы минус 22-24 градус, ал түнде минус 25-27 градусты көрсетеді. Шығыс Қазақстан облысының әсем қалаларының бірі Семейде де күн суық. Күндіз ауа температурасы минус 19-21 градус, ал түнде минус 22-24 градусты көрсетеді. Ауа ылғалдылығы 81%.
Еліміздің оңтүстік шығысындағы Талдықорған қаласында күн бұлтты. Күндіз ауа температурасы -2-4 градус, ал түнде -5-7 градусты көрсетеді. Атмосфералық қысым сынапағанасы бойынша 721 мм. Көне қаламыз Таразда қыстың жылы күндер күтілуде. Күндіз ауа температурасы -2-4 градус, ал түнде -10-12 градус. Солтүстік бағытындағы желдің жылдамдығы 3 метр секундына. Нұра өзенінің бойындағы Теміртау қаласында көшпелі болды. Аздаған жауын шашын болуы ықтимал. Күндіз ауа температурасы -16-18 градус, ал түнде -18-20 градус. Қожа Ахмет Яссауи бабамыздың кесенесі орналасқан киелі Түркістанда күн ашық. Тазауады демалуға қолайлы күн. Күндіз ауа температурасы +1-3 градус, ал түнде -2-4 градусты көрсетеді. Атмосфералық қысым сынапағанасы бойынша 754 мм. Орал қаласында жылы күндер жалғасуда. Күндіз ауа температурасы +1-3 градус, ал түнде -3-5 градус. Солтүстік батыс бағытындағы желдің жылдамдығы 2 метр секундына. Шығыс Қазақстан облысының әкімшілік орталығы Өскеменде күн суық. Қар аралас жаңбыр жауып, күндіз ауа температурасы -16-18 градусты көрсетсе, түнде -20-22 градус. Халық санының көлемі бойынша республикада 3-ші орынды иеленетін Шымкент қаласында аздаған жауын шашын. Күндіз ауа температурасы +6-8 градус, түнде -1-3 градус. Ауа ылғалдылығы 43%. Теңдесі жоқ алып кәсіпорындармен танымал Екібастұз қаласында жауын шашын. Күндіз -23-25 градус, түнде -26-28 градус. Температура қысымы сынапағанасы бойынша 741 мм. Іле Алатауының баурайында орналасқан Алматы қаласында қар жауады. Күндіз ауа температурасы -11-13 градус, түнде -14-16 градус. Ауа ылғалдылығы 90% құрайды. Есіл өзенінің жағалауынан орын алған бас қаламыз Астанада синоптиктердің болжамы бойынша күн бұлтты. Күндіз ауа температурасы -18-20 градусты көрсетсе, түнде -22-24 градус. Ауа ылғалдылығы 89%. Қызыл уылдырық дастарханның көркі, одан бутербродтар, салаттар, жеңіл тағамдар дайындайды. Ал қызыл уылдырықтың қандай пайдасы бар? Қызыл уылдырық есте сақтау қабілетін жақсартады. Сондай-ақ адамның өмір сүру белсенділігін де арттырады. Ғалымдардың зерттеуінше, уылдырықты үзбей пайдаланған адамдардың 7-10 жылға өмір жасы ұзарады екен. Қызыл уылдырықтың сапасын білу үшін үрлеу қажет. Жалпақ тарелкеге уылдырықтың 3-4 түйіршігін ғана салып, олардың үстінен ақырын ғана үрлесеңіз жеткілікті. Егер уылдырық тарелкеге жабысып қалса, оның сапасыз болғаны. Яғни, сапасы жақсы уылдырықтар тарелкеге жабыспайды. Қызыл уылдырық 30% жоғары сапалы ақуыздардан тұрады. Сондықтан ауырған кезде уылдырық жесеңіз, біраз күш жинап, салмақта қосасыз. Қызыл уылдырық қан айналым жүйесін жақсартады, гемоглобинді көтереді, иммунитетті нығайтады. Әйтсе де, уылдырықты күніне 4-6 шай қасықтан артық жеуге болмайды. Сіздер үшін ауа райы болжамын ұсынған Қазақстан Медиа Академиясы және мен Балғын Жүрсінқызы. Сау саламатта болыңыздар! Подарите новогоднюю сказку всей семье. Олимпик Айс представляет на зимних каникулах 4, 5 и 6 января во Дворце спорта имени Балуана Шалака ледовое шоу «Ледяное сердце». Захватывающие 3D-эффекты, объемный звук, потрясающий свет, волшебная постановка. Головокружительное фигурное катание в исполнении профессионалов юношеской сборной Республики Казахстан. 4, 5 и 6 января. Ледовое шоу «Ледяное сердце». Билеты на сайте заказбилетов.кз. Жарко или холодно, солнечно или пасмурно, дождь, снег или град.
какую погоду готовит природа. На телеканале «Магия кухни. Метеопрогноз. Облачная кухня».